сәлеметсіздер ме құрметті білімгерлер сіздермен өтетін тақырыбымыздың аты нотариаттық қызметтің мәні нотариаттық органдар жүйесі нотариалды куәландырылған құжаттардың маңызы сағымыздың мақсаты нотариат пәніне деген қызығушылығын дамыту студенттерді нотариат пәнімен басқа құқық саласымен байланысын ашуға баулу қарастырылатын сұрақтар бірінші нотариаттық қызмет оның мәні екінші нотариаттық органдардың жүйесі үшінші нотариалды куәландырылған құжаттардың маңыздылығы нотариаттық іс әрекеттер арнайы нотариаттық іс жүргізу тәртібі арқылы жүзеге асырылады нотариаттық іс жүргізудің түрлері жүргізлетін нотариаттық іс әрекеттердің сипаты мен қызметінің пәні мен ерекшелінеді нотариат туралы заңның 34 төртінші бабына сәйкес нотариаттық қызметтің түрлері мұнандай мәмілелерді куәландыру заңды айғақтарды куәландыру мүліктік құқықтарды куәландыру міндеттемелерді орындауға байланысты құжаттарды куәландыру құжаттарды қамтамасыз ету барысында нотариаттық қызметтерді жүзеге асыру міндеттемелер мен құжаттарға атқарушы күш беруге байланысты қызметті жүзеге асыру және тағы басқалар нотариаттық іс жүргізу тәртібі құқықтық реттелетін болғандықтан белгілі бір сатылардан тұрады олар нотариаттық іс жүргізуді қозғау нотариаттық іс әрекеттерді жүзеге асыру үшін құқықтық құрамды анықтау сондай ақ нотариаттық іс әрекеттердің аяқталуы тоқтатылуы немесе нотариаттық іс әрекеттердің жүргізілуі мүмкін еместігі туралы қарым қатынас жасау нотариаттық қызметтің әдістері екі түрге бөлінеді біріншісі императивті әдіс екіншісі диспозитивті әдіс болып бөлінеді нотариус бұл азаматтық қоғамда заңды айғақтар мен әрекеттерді куәландыратын тұлға болып саналады сондықтан да ол қоғамда көптеген жеке тұлғалардың және заңды тұлғалардың мүдделерін қамтамасыз етеді сондықтан да қазақстан республикасында нотариаттық қызметтің дамуын соңғы жылдарға қарағанда екі кезеңге бөлуге болады бірінші кезеңі 1974 жылдың 13 тамызында Екінші кезеңі 1997 жылдың 14-ші жылдасында. Бейнебаянға көңіл бөлсеңіздер бүгінгі таңда құжаттар мен іс қағаздар бойынша мәселе туындай қалса нотариус қызметіне жүгінеміз сырт көзге оңай көрінгенімен бұл саланың да өз қиындығы бар нотариалдық қызмет тікелей заңмен жұмыс жасайтын орган қазіргі уақытта елордада ордада 680 нотариус кеңселері елге қызмет етеді жеке нотариат туралы қазақстан республикасының заңы 14 шілде бір қабылданған болатын оның алдында мемлекеттік нотариус болатын содан барып бізде ө, ө, 2012 жылы 16 қаңтарда бізде ө, бұрында конкурс өткізетін құрамына кіру үшін сол конкурс өткізу шектеулерін алып тастап әр азамат 25 жасындағы заңды диплом бар лицензиясы бар азаматтар нотариус бола деген ө, шешім қабылданған болатын соған байланысты егер сол екі мың он жылдың он алтыншы қаңтарында бізде 210 жүз он нотариус болса ә, сол уақыттан бері қазіргі таңға дейін біз төрт жүз жетпістен аса нотариустарды құрамымызға қабылдап жүз алпыстан ә, аса нотариустарды құрамыздан шығарып отырмыз ол да екі мың он жылдың аралығындағы үлкен ә, жұмыс деп білемін жеке нотариаттық мұрағат қызметінің де елге қызмет етуде орны бөлек қалалық мұрағат филиалының қорында 18 ға мыңға жуық құжат сақтаулы мұнда әр сала бойынша тіркелген құжат түрлері орналастырылады заңға қайшы әрекеттер мен келеңсіздіктер орын алған жағдайда заңды тұлғалар аталған мұрағат қорына жүгінеді негізгі нотариаттық мұрағаттың бағыттары жұмыстарының бағыттары ә, нотариустарға құжат нотариустарға қызмет жасау нотариустардың құжаттарын қабылдау және де қоғам мен мемлекеттің мүддесі үшін қызмет атқару және де нотариустарға әдістемелік көмек көрсету олардың іс жүргізуінде пайда болған құжаттарды қалай тігу керектігін оларды рәсімдеу туралы мәліметтер беріп отырамыз құжаттарға сұраныстар келіп түседі жаңа айтып өттім қоғам жаңағы жеке тұлғалардан және заңды тұлғалардан жеке тұлғалар дегеніміз асына астана халқының мұрағат туралы сұраныстары біз оларға мұрағаттық құжаттар беріп отырамыз және де сот органдарына тергеу органдарына прокуратура органдарына әділет департаменттеріне мұрағаттық құжаттарды беріп отырамыз иә нотариус саласы заң саласының айнасы іспетті елімізде нотариат туралы заң 1998 жылы қабылданған болатын сол уақыттан бері қарай шілде айының екінші аптасында нотариустар күні аталып өтіледі елордадағы нотариалдық палата қызметкерлері бұйылғы жарты жылдыққа қортынды жасап атаулы күнге байланысты мұрағат ісімен озат нотариат қызметкерлерін марапаттады білімді бағалау жүйесі сабаққа қатысуы он балл өз пікірін білдіру жиырма балл үй тапсырмасын өткізу жиырма балл сабаққа белсенділігі жиырма балл ғылыми көзқарасын білдіру он балл материалды толық меңгеру жиырма балл үйге тапсырма нотариустың құқықтары нотариустың міндеттері жайлы толық мағлұмат берсеңіздер қолданылатын әдебиеттер